Қайырлы күн, Алтын ханым. Сіз енді осы облыста репродуктивті денсаулықты насихаттауға бағытталған бәйшешек қоғамдық қорына 20 жылдан астам басқарып келесіз. Сонымен қатар осы облыс әкімі жанындағы демографиялық саясат жөніндегі комиссияның да құрамында болдыңыз. Қазіргі таңда облыстық аналар кеңесінде мүшесіз. Жалпы негізі бүгінгі біздің көрерменге айтарымыз бар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз мынау жасөспірімдер арасындағы ерте жыныстық қатынасқа түсуге байланысты біздің тақырыбымыз. Сондықтан енді сіз қалай ойлайсыз, мына бүгінгі біздің қоғамымызда орын алып жатқан жаңағы ерте жастағы жүктіліктің болуының себептері, салдары не деп ойлайсыз? Ерте жүктілік бүгінгі таңда енді өте өзекті мәселенің бірі. Бұрынғы сонау 10 жылдықпен салыстырғанда салыстыруға келмейтін дәрежеде қазір ерте жүктілік, мектеп жасындағы қыз балдардың ерте жүкті болып қалу салдары нелері көп статистика бойынша. Енді бұның негізгі себептерінің барлығы біздің енді жаһандануымызға байланысты. Жаһандану біздің барлық границамыз ашылды. Бұрынғыдай жаңағы біз қарапайым телефон емес, қазіргі біздің телефонымыздың өзінде бүкіл жер жүзімен, бүкіл әлеммен ұштастырып отыр. Сондықтан енді басқа алыс шетелдерде дамыған осы бағыттардың барлығы енді жаңағы не дейді, белең алып кеткен нәрселердің барлығы бізге де келіп жатыр. Ақпараттық кеңістік арқылы. Ақпараттық кеңістік арқылы. Интернет арқылы, жалпы. Интернет арқылы. Ол бірінші бағытымыз. Екінші, дамудың бірден бір себебі бұл ата-аналар мен баланың екеуінің ортасы алшақтап кетуі. Ата-ананың балдарға өзінің уақыты болмауы сөйлесу. Кейінгі тағы бір бағыт ол қазіргі заманауи тәрбиені ата-аналардың қабылдап өздерінің балдарына басқаша көзқараста болуы. Оларды заманауи деп, оларға өте көп ерік беріп, оларды көптеген тыйым, енді біздің баяғыда айтқан ғой, жаңа қызды 40 үйден тыю, қала берсе қара күннен тыю деген. Қазір енді ата-аналар бұндай ұстанымды ұстанбайды. Ол да бір себептерінің бірі. Одан басқа себептерінің бірі нағыз мамандардың болмауы. Біздің мысалы тек өзі Ақтаудың өзін алғанның өзінде, мысалы Ақтау қаласындағы мектеп жасындағы қыздардың барлығын қамтитын ювенолог мамандарының болмауы. Подростковый служба дейді, жасөспірімдердің медициналық тексеру службасының болмауы. Осы сияқты жаңағы мемлекет тарапынан да сондай ақаулар болып жатыр, жасөспірімдерге дұрыс қарамай. Одан қала берді біздің жаһандануымыз, біздің жасөспірімдерге қарау, оларды қамқорлығымызға алу бағытына қарағанда озып кетіп отыр. Жаһандану алға кетіп бара жатыр. Енді бұл жерде бірнеше фактор бар. Бұл жаңағы ақпараттық кеңістіктің балаға қолжетімділігі, барлық ақпараттың барлығы санасына енді интернеттен, барлық каналдардан көріп жатқан тікелей. Сонымен қатар ата-аналардың жаңағы балаларына беретін өнегелі істерінің жеткіліксіздігі де болуы мүмкін. Сонымен қатар мына қазіргі заманда әлемде ол практикада бар, жасөспірімдерге мектеп жасынан жыныстық тәрбие беру керек деп айтады, ұсыныс береді. Және жалпы осыны мемлекеттік бағдарламаларға да білім беру саласына қосқан болатын. Оған көптеген ата-аналар қарсы болды да енді. Не себепті көбінде олар ойлайды, оның қажет емес, бұл ерте балаларымызды жаңағы тез есейтеді деген сондай бір ойларын, пікірлерін айтып жатады. Қалай ойлайсыз, жыныстық тәрбие беру бұл артық әрекет пе, әлде бұл қажет қадам ба? Қазіргі таңда енді жастарға жыныстық мәдениет, жыныстық тәрбие жөнінде бағыт берілу керек. Бірақ заман талабына сай, әрине оны мамандар тарапынан жаңағы салалық деңгейде дейді ғой, профессиональный уровеньде және қоғамдық уровеньде екеуін қоса отырып, қажеттілігімізді алып, оларға қажетті нәрсені бере алуымыз керек. Біз оларға ақпарат керек па, қандай да бір бағыттарда бір
алға кеткен бағыттарда беруіміз керек пе, оны беруіміз керек, бірақ оның барлығын коррекция жасауымыз керек. Оларды беретіні бар, бермейтіні бар. Көп адамдар жыныстық тәрбиені мынау жыныстық қарым қатынаспен көп шатастырады. Жалпы қазақ өзі салт дәстүрінде де мынау ұлды жаңағы мына мақалы бар ғой, шеше көрген том пішер, әке көрген оқ жанар дейді. Жалпы негізі әрбір ер адам әкесі баласын, ер адамның міндеттерін орындауға тәрбиелеп бақытып өзі үлгі өнеге болатын болса, әйел адам қыз баланы болашақ ана, болашақ келін, болашақ әйел болуға тәрбиелейді. Соның өзі де мысалы жыныстық тәрбие емес пе? Иә, ол өте дұрыс айтасыз. Ол ұяда не көрсе соны алады дегендей, қазіргі біздің енді ең соңғы не бойынша 5 семья отбасын құрған болса, оның 3-еуі ажырасып кетіп отыр. Бірақ енді одан да көп статистикаларды айтады. Мен төменгі статистиканы алып отырмын. Қазіргі таңда ажырасу ересек жаңағы отбасылардың арасында өте көп. Сонымен қатар енді қазіргі біздің жаңағы өздерінің жаңағы қыздары ұзатылу жасына келіп отырған, үлкен ересек болып келіп жатқан ата-аналардың өзі қыздарына тәрбие көрсете алмайды. Мысалы, қарапайым мен бір нені айтсам, маған өзіме жеке ұнамайтын да, отбасында әкесі бар, ағасы бар, әжелері, аталары бар семьяларда қыздар мысалы қазақтың семьяларында бір анадай шорты киіп жүреді ғой да, мен өзім сондайларға қарсымын. Мысалы да, енді олар қызды заманға лайықты киім кигісі келеді. Заманға лайық кигісі келеді, бірақ деген ар жағында тыйым болған кезде олардың барлығы. Ол жаңағы мұсылмандықта да айтады, нәпсті шақыру дейді ғой. Нәпсті адам жоғары деңгейлі жануар ғой. Оны нәпсті жібере берсең, ол кете береді. Сондықтан қарапайым, құртақандай жаңағы банальный дейді ғой, сондай тәрбиеге өте көп зат байланысты. Күнделікті қызыңмен бір дастарханда отырып, етене сөйлесіп, олардың не жайтта жүргенін барлығын зерттеу, олармен жаңағы тығыз өзінің жаңағы құрбысындай болып араласып кету, олардың ештеңені жасырмай әке шешесіне айта алуы, олар қыздардың тағы бір бағыты мына соңғы кездерде жас қыздарды мынандай спортқа жігерін дамытатын бағыттарға көп беру керек та, ол да көп не ойнайды, роль ойнайды. Мысалы, спорттың өзі жігерлі болуға, жеңуге, патриот болуға, любой ауыртпашылыққа тіке қарай алуға, стресс устойчивый және былай айтқан кезде бұның барлығы да әсер етеді дейсіз ғой. Менің тағы бір сұрағым, енді біздің мына көрермендерімізге де бұл қызықты деп ойлаймын. Мүмкін біздің көрермендеріміздің арасында жастар бар шығар. Ерте жүкті болып қалғаннан кейін бізде тұрмыс құрып жатады да, 15, 16, 17 жастарында. Соның қандай да бір зардаптары бола ма? Қыз бала үшін де, ер бала үшін де? Әрине, медицинаның өзінде ол жаңағы 18 жасқа шықпаған қыздарды ерте жүктілік деп айтылады. Ерте жүктілік дейді, және олардың анатомиялық, физиологиялық, психологиялық тұрғыда ол дайын болмағаннан кейін оларға ерекше көзқараста, ерекше күтіммен, ерекше жаңағылар бақылауда ұстайды оларды. Олардың туу процесінде де, олардың жүктілікті алып бару процесінде де, босанғаннан кейінгі процестерде де оларда мысалы қан кетіп қалу сияқты психологиялық тұрғыда субъект көп затты айтады ғой, енді эмоциональный состояниесі сол неустойчивый болады, олардың жаңағы өте әлсіз болады. Қалыпты жағдайына келмегеннен кейін оларда түрлі жағдай болуы мүмкін. Сондықтан ерекше жаңағыдай күтімде болады дәрігер тарапынан. Ал егер қыз баланың мысалы любой ерте жүкті болып қалған қыздың мысалы орнына өзін қойып көретін болса, қыз баланың ерте мектепте балаша ойнап жүрген қыздың аяғы ауыр болып қалғаны оларға психологиялық, моральдық тұрғыдан өте үлкен ауыртпашылық. Бүкіл өміріне жететін сондай бір нені стрессті алып өтеді. Олар алып өте алса, өте алмай олардың өмірі бұрмаланып кетеді. Түрлі деңгейде суицидтар болып жатады, өзіне өзі қол жұмсап. Немесе жаңағыдай қоршаған ортадан тұйықталып депрессияға кіріп кетеді, түрлі жағдай болады ғой. Сондықтан ерте жүктілік өзінің қоғамға өзін қалай орнықтырады, соған да байланысты. Ақпарат ең басты құрал дейді ғой. Сен информирован, сен вооружен дейді. Сол сияқты берген ақыл кеңесіңізге көп-көп рахмет. Мен ойлаймын, біздің тыңдармандарымыз да
сіздің бір ақыл кеңестеріңізге құлақ асады деп. Рахмет. Рахмет, сау болыңыз.